Текелі қаласы қараша айына дейін толықтай көгілдір отынмен қамтылады. Сонымен қатар ауызсу мәселесі де түпкілікті шешілмек. Бұл туралы қала басшысы Алмас Әділ бақ өкілдерімен кездесуінде айтты. Кеншілер қаласында тағы қандай жаңалық бар? Әріптесім Нұржан Қасабулатов тарқатады. Су басында тұрса да осы күнге дейін ауыз суға зар болған текеліктердің мәселесі күзге дейін шешілмек. Бүгінде қала тұрғындары үш ұңғымадан су алып отыр. Бірақ сүзгі станциялары тозған. Әкімдіктің ақпарынша 30 жылда бірде бір жөндеу жұмыстары жасалмапты. Сүзгі станцияның жаңа жағдайына сәйкес бұл жерде жаңағы судың толық фильтрлық жағдайын өтпей жатыр, және де бізде көбінесе мынау трубалардың да тозу мәселесі. Соған сәйкес қазір сол жұмыстарды жобалауда жұмыстары және де ағымды жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді қыркүйек айына дейін осыны бітірсек, келер жылдары судың да тазаруы болу керек. Текелде 1023 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Оның 500-ге жуығы әлеуметтік осал топ санатында. Қала басшысының сөзіне сенсек, маусым айының соңында 40 отбасы қоныс тойын тойламақ. Бұдан бөлек тағы 40 пәтерлі көпқабатты несиелік үй құрылысы аяқталуға жақын. Тамыз айының соңында бітеді. Жергілікті әкімдік тағы 50 тұрғын үйді сатып алып, кезекті қысқартпақ. Ол жер үйлер бұрынғы үйлер болмау керек. Бұл жаңа үйлер болу керек. Сондықтан осы мәселемен біз екі инвестормен сөйлестік. Олар үй салады, өздері үйді қабылдайды, бітіреді. Содан кейін біз конкурс жариялаймыз, олар соған қатысады. Содан біз сатып аламыз. Оны да содан кейін мынау біздің кезекке сәйкес оны тапсырып береміз. Кеңді қалада заманауи үлгідегі дене шынықтыру сауықтыру кешені бой көтерді. Құрылыстың жалпы құны 1 миллиард 300 миллион теңге. 160 адамға арналған, 3 блоктан тұрады. Мұнда шағын футбол, волейбол, баскетбол сияқты командалық ойындар өткізуге болады. 180 орындық көрермен трибунасы қарастырылған. Сонымен қатар күрес пен бокс залдары, тренажер бөлмесі де бар. Алмас Әділдің айтуынша, мемлекет басшысының шаңғы биатлон кешенін салу тапсырмасы да жоспарға сай жүріп жатыр. Жобалау жұмыстары аяқталуға жақын. Шаңғы биатлон бойынша үлкен бұл проект, жоба. Бұның жобасы тамыз айының соңына дейін біту керек. 9,2 гектар жер бөлінген Текелі қаласының таулы аймағы жағында. 25 жылға уже құрылыс монтаж жұмыстарын жасауға мүмкіншілік болады сол кезде. Биыл текеліктер ауыл аманаты бағдарламасына 18 адам өтініш берген. Құны 70 миллион теңге болатын 10 жоба мақұлданыпты. Дені туризм бағытында. Былтырғы жылмен салыстырғанда көрсеткіш жоғары. Себебі 2023 жыл тек 2 жобаға қаржы бөлінген. Нұржан Қасабулатов, Бадәулет Бағдатұлы, Жетісу арнасы.